Еліміздің сыртқы істер министрлігі инвесторлық виза иелеріне автоматты тіркеуді енгізуді ұсыну арқылы Қазақстанға шетел азаматтарының келу шарттарын жетілдірмек. Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов үкімет отырысы барысында елдегі инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша бірқатар ұсыныстар айтты. Соның бірі 2017 жылдан бастап экономикалық және ынтымақтастық даму ұйымы және Еуропалық одақ елдерімен тағы бірқатар мемлекеттер үшін 30 күнге дейінгі визасыз режим іске қосылмақ. Экономикалық және ынтымақтастық даму ұйымы, Еуропалық одақ елдері, Малайзия, Монако, Біріккен Араб Әмірліктері және Сингапур үшін 30 күнге дейінгі визасыз режим іске қосылады. Осыған орай визасыз кіруге құқығы бар инвесторлық визалары бар азаматтарды автоматты түрде тіркеу жүйесін енгізуді ұсынып отырмыз. Бұл Қазақстанның инвестициялық ахуалын айтарлықтай жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл қадам арқылы сыртқы істер министрлігі инвестициялық ахуалды жетілдірмек. Одан бөлек Қазақстанға кірерде шетел азаматтарын тіркеу мәселесіне де ерекше көңіл бөлінуде. Олардың өздерін жайлы сезіну үшін режимді жеңілдету бойынша арнайы шаралар атқарылуда.